Сосиска алуға магазинге бара жатырмыз деп. Негізі біз басында бауырсақ істейміз дегенбіз ғой. Сөйтіп бауырсақ енді мақұл дедік. Өйткені мен дейтін кезінде істеп көрген бауырсақты, поэтому жаңағыдай істеп көрмеген нәрсе это сосиска в тесте. Поэтому қазір бізге сосисканың өзі керек, ал қалған жаңағыдай ингредиенттердің бәрі бар үйде. Так, бізге керекті заттар, мінекей тұз, одан кейін ұн, дрожжи и сосиски, шұжықтар. Менде сосиски халал. Да, конечно, халал болады. Не халяльный алмайсың ғой, конечно, халал. Так, алып кеттік. Бісміллә дейміз дағыны. Мен негізі сосиска в тесте вообще бұрын соңды дайындап көрмегенмін, но бірақ менің қасымда көмекші қыз бар. Мінекей, зато мына қыз дайындап көрген. И қазір маған көмектеседі. Екеуміз бірге дайындайтын боламыз. Неге именно бұндай сосиска в тесте жасап жатыр деп сұрасаңыздар, бүгін айт, құрбан айт па или просто айт? Құрбан айт. Құрбан айт. Сондықтан жаңағыдай иш шығару керек, поэтому сөйтіп істейін деп жатырмыз. Ага, ең бірінші дрожжи салады екенбіз, ага, потом сосын тұз. Как открыть? Да? Ага. Мінекей, дрожжи қостық, тұз қостық. Білмеймін. Мына қыз әйтеуір айтты маған, қамырды жаңағыдай илей аламын деп. Мен негізі қамыр вообще илей алмаймын. Вообще вот қолымнан келмейді менің ше қамыр илеу ше. Реально қамыр илегенде де вообще жек көремін, еще мен не қыламаймын қамырды ше илей алмаймын. Ну, алдында мен чизкейк дайындаған болатынмын. Көрсеңіздер, менде чизкейк прям күшті шықты, рецептін жаттап алып, сіздер де қайталап көрсеңіздер болады. Так, келесі кезекте ұн. А, ойбай, ұн деп ғой, сүт. Сүт, қазір су қайнасын, сумен бірге араластырып құямыз. Аха. Жаға құйып жатырмыз. А, осылай істей ма? Мен дейтін андай қып істеп жүрмін ғой. Ананда ұн саласың, оның үстіне дрожжи саласың. Сосын андай қылып, міне, уа, мынаны қараңыздар. Міне пысық дейді. Пысық дейді. Иә, саған. Орамал тағып киген. А, да, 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 прям угадала прям. Үйреніп алу керек десейші. Мастер-класс сатайын ба? Келіндері сатады ғой сөйтіп. Сосын, короче, осыны қазір үстіп қойып, сосын жарты сағатқа қоя тұрамыз анандай күннің астында шығу үшін, иә? Мобилограф сені түсірмесін, сен мобилографты түсір дей ма? Легенда болды. Мә, мына шебер, міне, настоящий келін, жігіттер, кімнің басы бос, міне, алып кете беріңдер, міне. Қолынан бәрі келеді. Яғни қамыр илеу де келеді, одан кейін не тағы бір зебра ма да бір нәрсе істеп едің ғой сен, пирог? Да. Кәдімгідей шарт-шұрт, шарт-шұрт деп істеп жатсың ғой, мынаны қара. Ойла, кім үйреткен бүйтіп? Мамаң үйретті ма? Маған вообще үйретпеген. Ну, ешкім айтпаған типа істе деп. Вау! Потрогайте. Қолым бас менің. Жуған жоқпын әлі. Разрыхитель ұмыттық қой біз. Дрожжи разрыхитель ғой. Разрыхитель. Так, енді менің қолыма жақсы келетін зат бұл әрине бүйтіп полиэтиленовый неме пакетпен бүйтіп жауып қоюды жақсы көремін мен негізі. Бүйтесің да ғана бүйтіп. Енді не істеймін? Поставите пока сосискалар дайындайық. Сосисканы, оказывается, мынау сосисканы не істеу керек дейсің? Суға қайнатып алу керек екен, прикиньте. 5 минут примерно сондай ғана. Бұл и так өзі не емес па? Вареный емес па? Вареный сосиска ғой өзі. Білмеймін, мен мамам сөйтіп істейді, сыртын ашып, короче, ыстық суға хотя бы бір 5 минутта ыстық суға қоясың. Сосын она будет набухшая и вкусная, короче. Ага, ладно. Мына жаққа салады екенбіз. Міне қыздар, мен негізі бұндайды тоже бірінші рет көріп тұрмын. Оказывается, сосиска в тесте жаңағыдай істейтін кезде бүйтіп сосисканы бірінші суға өйстіп қыздырып алады екенсің. Үшін бұл айтып кетсең тағы да бір рет. Чтобы набухаться. Ішіндегі андай нелері, микро, андай нелер болады, микрочастицы. Микрочастицы. Микроскоп. Бүйтіп суға малып алып, өйстіп бір рет шығарып қою керек екен. Міне көтеріліп жатыр. Терезенің алдына қойсақ қашып кете ма? В смысле, терезенің алдына қойсақ қашып кете ма? А, серьезно? Түсінбей қала ма? Серьезно? Бірінші рет естіп тұрмын ондай әңгімені. Құдай, это же колобок. Піспеген не ғой бұл әлі? Жаны жоқ колобок пока что. Тұра берсін, күн түсіп тұр ғой. Иә. Ал достарики, мінекей біздің қамырымыз уже дайын, мінекей ашыды. Вот, бісміллә деп. Все? Точно не қылдым, ашыды ма? Так, шығарайын ба бүйтіп? Иә. Кеттік. Кеттік, ана жаққа жаңа май жағып қойдық. Не істе, қалай бөлемін бұны? Пышақпен бөлейін ба? Пышақпен бөлуге болады. Жоқ, бірінші 12-ге бөліңіз, потом посмотрим. А, 12-ге бөлейін, иә? 12 шықпайды ғой жақтан? Шығады ғой. А, шыға ма? Сосиска в тесте, оны тесте деп болмай. Осылай ма? Міне. Көзің істей берші, болды. Майды қыздырып қоя берейік. Жете ма? Жоқ, көп қою керек. Езім қандыр? Иін, иін. О, немене? Жаз, И, И, М? И, Н. Жасай еді, Все, қатты жұқа болып кетпесін. Неге жұқа бола берсін, да? Қытырлақ болып кетеді. Енді бүйтеміз. Айтыңдар, айтыңдар. Менде не бар? Қазір білемін, еш нәрсе бар. Қазір айтамын. Міне. Біздің. Уа! Міне, нормально ма? Иә, ана жаққа қойыңыз. Нормально ма? Түсіре бер, түсіре бер, түсіре бер. Қалың емес па? Қарашы. Қара. Нет, нет. Норм, да? Нормально. Ой. Міне. Ой. Міне. Ой, мынау. Жетпей қалды. Алыңыз, алыңыз. Міне, міне. Все, все, все. Ой, ой. Міне. Мыналарды не істейміз енді? Жеңіз. Жеңіз, илейін ба қайттан? Қайттан, иә. Қазір қайттан илейін. Қиын екен. Сен көрші, илеп көрші. Қазір көреміз Еңліктің илеген. Шатырлатады қазір, патырлатады. Вау. Вау. Мына бір шелпек қосса болады. Нет, бауырсақ істей бере ғой. Шелпек істегесін 7 штугін істеу керек қой. Ничего не істесе болады ғой, бір штук. Не, бауырсақ істей берейік, әлем. Гу. Фук дей ма? Менің бауырсақтарым, Еңліктің бауырсақтары. Менікі жұқа болды. Жұқа бола берсін. Қыздырмай болмайды ма? Қыздырмаса мынау қатпарлы болып қалады ғой. Ол немене қатпарлы деген? Қазір мына қыз көрсетемін дейді. Сіздің қолыңыздан келмейді дейді. Жоқ, жоқ. Өзім істеймін дейді. Жоқ. Бірінші осы. Қалай? Аха. Қалай? Уа, ух ты. Ух ты. Опа. О, вау. Вау, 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 вау. Так, енді мен қайталап көрем. Міне. Сосисканы мына жағына қойдың ба? Басына, мына жағына. О! О! Опа, шығып жатыр. Опа. О! Міне. О, мынаны Кеттік ал, бісміллә деп енді бірінші сосиска тестелерді майға салайын деп жатырмын, ребятушки, қорықтырмаймын да тұрып қорқамын. Не қылмай ма қолымды? Өзің салсайшы. Өзің салсайшы. Май аз емес па? Нормально. Май қосамыз ба тағы да? Уа, әдемі шығып жатыр. Разжарьте. Түсірсе бола ма? Да, да, да. Ай, қорқып. Сол басып тұр. Да, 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 басып тұр. Мен ұстап аса беремін. Боюсь, я. Сковородкадан қорқып жүр ғой. Все, мынаны алыңыз. Короче, я шығаруға қорықтым, реально қорқамын мен ана. Май жанып кете ма? О, смотрите, носи, наши, носи, наши сосисочки. Кажется, піспеген сияқты, енді қарашы. Піскен. Осындай бола ма? Мінекей, достар, мына жақта біздің сосиски в тесте және де біздің бауырсақтарымыз дайын. Сіздерді бүгінгі Құрбан айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз ба? Или қабыл болсын ба? Қабыл болсын, иә. Бүгінгі осы келіп жеткен айт мейрамдарыңыз қабыл болсын барлықтарыңызға. Мінекей, все. Біздің сосиски в тесте дайын. Негізі қанша, 80%-ін істеген мына қыз, менің көмекшім, мобилограф Еңлік деген қыз. Ал менің істегенім просто сөйтіп видеоға түсіріп жүрдім и там керек заттарын алып бердім, болды. Все, всем пока, всех люблю, всех обнимаю. Бірге пока, пока.